Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Қарағандылық тұрғындар балаларымен дүкен аралап ойыншық таңдауға қорқатын болды. Бұл үрейдің негізі бар ма? Құбышық ойыншықтар қайдан шыққан? Аязды күні қаңғыбастар қайда паналап жүр? Үсік шалып бүрсең қаққан көше кезбелеріне кімдер қамқорлық көрсетеді? Бүгін 83 жылдық тарихы бар кеншілер астанасының туған күні. Бірі білсе, бірі білмейтін қызықты мәліметтер жайында толығырақ бүгінгі жаңалықтарымызда. Ел ішіндегі маңызды жаңалықтардан бастайық. Теміртаулықтар үйдің ішінде де аяздан тоңып отыр. Жылу электр орталығында апаттық жағдайлар жиі болады. Жылытқыш құралдарын қосуға электр энергиясының да бағасы шарықтап кеткен. Ал тұрғындардың арасында тұмау дертіне шалдыққандар көбейіп кеткен. Қыстың ортасында аяз бен боранның өршіген кезінде де металлургтер қаласындағы үйлерде термометр 16 градусын артық жылылықты көрсетпейді. Мария Колесникованың екі баласы бар. Қарағандыдан 2 жыл бұрын көшіп келген. Бұрындары терезені ашып, бөлмені желдетіп алуға да болатын. Қазір дәліз бен пәтердің жылылығы бірдей. 1,5 жасар Матвей электрлік жылытқыштың жанында ойнауға ғана мәжбүр. Ал 14 жастағы Анастасия сабағын көрпе жамылып отырып оқиды. Мария электр энергиясын жазда 1000 теңгеден төмен төлейтін. Бүгінде төлемақысы 3000 теңгеден асып кеткен. Приходится с обогревателем ходить по всей квартире. Қай бөлмеде жүрсек, үнемі сол бөлмеге жылыту құралын қосып отыруға мәжбүр боламыз. Ас бөлмеде немесе залда жататын бөлмеде болсақ та, сонда электр жылытқышын қосып қоямыз. Баланы шомылдырғанда тағы қосамыз. Сөйтіп жылыту құралын әр бөлмеге қосып жүреміз. Гүлнар Ақшолақова Теміртауда тұрып келе жатқанына 10 жыл болған. Қызы 2-ші, ұлы 5-ші сыныпта оқиды. Үйде жылы киініп жүреді. Барлық бөлмені жылыту мүмкін болмағандықтан бүкіл отбасы күні бойы бір бөлмеде отырады. Гүлнар кешке де үй суық болғандықтан электр жылытқышын қосып, балаларымен бірге ұйықтайды. Гүлнар өзі жұмыс істемегендіктен үнемі электр жылытқышын қосып отыруға жағдайы да көтермейді. Мен балдарым все время болеют. Екеуі де учетта хронический тонзиллит, ангина, білесіз ғой, аяқтан да бәрін жылы ішу керек, қымбат дәрін ала алмаймын, ондай ақшам жоқ. Ең арзан дәрі алам, ең арзан. Доғдырға бармаймыз, балда да барам, мен өзім бармаймын, өзім самолечение дейді ғой. Кішкентай бір қымбат емес арзан дәрілерді алып аламын да, соны ішемін де жүре беремін мен. Бәрін керемет барып, маған ойбай, мен емде, оны емде олар жасып береді қымбат-қымбат дәрі, оларға не, оны мен бәрін ала алмаймын. Теміртаудағы жылудың жағдайы облыстық әкімдікте де көтерілген. Төтенше жағдайлар департаментінің басшысы 2-ші жылу электр орталығында биыл бірнеше рет апат болғанда тілге тиек етті. Отопительный сезон 16-17 года начат с 1 октября. 2016-2017 жылдардағы жылу маусымында қазанның бірінен бастап бақылауда болып келеді. Теміртаудағы 2-ші жылу электр орталығының апаттық жағдайы бойынша 12 рет хабар келді. Тұрғындардың айтуынша пәтерлерде шамалы жылу берілген, алайда бұл жылудың қаншалықты сақталатыны белгісіз. Біздің арнамыз Теміртаудағы жылу мәселесін алдағы уақытта да бақылауда ұстайтын болады. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбек, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы балалар дүкендерінің сөрелерінде ұятты ойыншықтар мен құбыжық қуыршақтар толып тұр. Осылай деп дабыл қаққан ата-аналар арнамызға хабарласып наразылық білдірді. Еркін сатылымдағы құбыжық қуыршақтар эстетикалық талаптарға сай ма? Ойыншықтардың ағзаға тигізер зиянды қоспасын бақылайтын жауаптылар психикалық кері әсерді естен шығарғаны ма? Балалар әлеміне барып қайтқан арнамыздың тілшісі тарқатсын. Құбыжық хай, аяғы ауыр қыз, жыныстық мүшесі көрсетілген жылқы, түрлі қорқыныш ұялататын сәби, бұлардың барлығы сізбен біздің балаларымыз ойнайтын қуыршақтар. Қаламыздың ойыншықтар дүкендерінің сөрелері осы секілді шетел асып келген тауарларға толып тұр. Бала түгілі ересек адамның денесі түршігетін ойыншықтардың қалай сатылымда жүргеніне тұтынушылар құқығын қорғау мекемесінің мамандары да таң қалуда. Касательно вопроса относительно игрушек, которые, будем так говорить, нарушают. Балалардың психикасына қандай да бір ықпал ететін ойыншықтардың біздің елімізде сатылымға түсуіне тыйым салынған. Кедендік одақтың ережелеріне сәйкес балалар үшін дайындалған кез келген ойыншық физиологиялық тұрғыда, психологиялық тұрғыда да балаға зиян келтірмеуі тиіс. Бала құқығының қорғау заңының 39-шы бабы бойынша баланың психикасы мен физиологиясына зиян келтіретін әрекет үшін заң жүзінде барлығы жауапқа тартылады. Мен психолог маман болмасам да, бұл ойыншықтармен балаларға мүлдем ойнамауға кеңес беремін. Аталмыш ойыншықтардың қалай лицензия алып, сатылымға шыққанын анықтау керек. Сорақысы сол, бүгінгі таңда құбыжық қуыршықтар балалар арасында үлкен танымалдылыққа ие.
Ал ата-аналардың басым бөлігі жұмыс бастылыққа салынып, балаларының қандай дүниелерді ермек ететіндеріне мән бере бермейді. Ойыншықтар жаңадан өмірді танып, біліп келе жатқан баланың қалыптасуына үлкен әсері барын психолог мамандарда жиі айтады. Те қорқынышты, агрессивті, әрине ондай ойыншықтар балаға өте кері әсерін береді, яғни жалпы бала өз қай кезде баланың 3 жастан бастап мінез құлық, өзіндік мені қалыптасады. Сол шақтан бастап, егер де біздің балаларымыз әртүрлі қатыгез ойындар, бірін-бірі ұру, соғу, сондай қаталдық, қатыгездік орын алатын ойыншықтармен ойнайтын болса, онда бұл бізге өте қорқынышты, қауіп, қатер. Құбыжық қуыршықтар сатылатын қаламыздағы Марвин дүкенінің сатушылары болса, қауіпті ойыншықтарды ақтап әлек. Айтуларынша, аталмыш ойыншықтармен ойнаған бала керісінше тез дамып жетіледі. Ал жүкті қуыршақпен ойнаған қыз баланың бойындағы аналық сезімі ерте оянады, дейді олар. Беременная кукла Штефи аяғы ауыр қуыршақ 3 жыл көлемінде сұранысқа ие. Тіпті тұтынушылар арнайы сұрастырып алып жатқан кездері де болады. Тіпті бір айдың өзінде 100-ге жуық қуыршақтар сатылады. Бұл балаларды дамытатын ойыншықтар қатарында. Бұл ойыншықпен ойнаған бала да ерте кезден аналық сезім оянады. Және де осы қуыршақпен көбіне өзін ана сезінетін қыздар ойнайды. Ал жас ерекшелігіне келсек, шектеу қойылмайды. 3 жастан бастап ойнай беруге болады. Ал құбыжықтар қайға келсек, бүгінгі күні бұл қуыршақтарға қатты сұраныс жоқ, дегенмен сатылымда тұр. Мамандардың пайымдауынша, ойыншықтар балалардың көз қарасын қалыптастырады, ал агрессиялық ойыншықтарға тосқауыл болар әзірге еш заң жобасы жоқ. Ең қорқыныштысы, құбыжық қуыршықтар мен жартылай жалаңаш ойыншықтар бүгінгі нарықта үлкен сұранысқа ие, ал бұл ойыншықтармен ойнайтын баланың кім болып шығатыны белгісіз. Санасы қалыптаспай жатып, бос уақытын құбыжықтармен өткізетін баланың қатыгез болып өспесіне кім кепіл? Аяжан Ералы қызы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауа райының қолайсыз, тосын мінезі баспанасы жандардың да берекесін алды. Аяз көтерілген соңғы күндері қаңғыбастарға арнап ашылған орталықтың да іші лық толы. Мұнда күн сайын үсік шалып, суық өткен көше кезбелері жеткізіліп отырады. Өткен жылы аталған мекеменің қамқорлығын 244 адам көрген екен. Оның 166-сының туған туыстары табылып, арнайы оңалту шаралары өткен. Бенинов Александр бұл орталыққа осыдан 2 күн бұрын түскен екен. 8 жыл бойы дала кезіп жүрген бейбақ қыстың уақытында жылу құбырларының өзі пана бола алмайды, дейді. Анасы өмірден өткеннен кейін жақындарын жәбір көрген азаматқа көше кезуден басқа амал қалмайды. Қаңғыбасты далада жаурап жатқан жерінен еріктілер тауып алып осында келген. Александрдың өзі де орталыққа орналасып, бір жылдан аман қалғандығын мойындап отыр. Парламентер нашли. Сюда вызвали машину. Мені ең алдымен еріктілер тауып алды. Олар осы орталыққа хабарласқан. Бастапқыда келмеймін дегенмін, артынша бардым. Орталық жақсы, кейін береді, тамақ береді. Қарағандының қаһарлы қысында үйсіз күйсіз қалғандар үшін даладағы жылу құбырлары да пана болмай қалады. Ал бұндай орталықтар тағдырдың тезіне түсіп дала кезіпкендер үшін таптырмайтын орын. Мұнда оқимын десе кітабы, көремін десе теледидары бар. Дәрігерлік көмекте уақытылы көрсетіліп отырады. 2002 жылдан бер қызмет істеп келе жатқан бейімдеу орталығы да дала кезбелерімен қоса жазасын өтеп шыққандарға да көмек көрсетеді екен. Қазіргі таңда орталықта 5 дәрігер мен 4 жедел топ жұмыс істеп жатыр. Орталық басшылығының айтуынша, бейімдеу мекемесінде адам қарасы жазға қарағанда қыс айларында көп болады екен. Тіпті күн суытқанда өздері сұранып кеп жататындары бар, дейді. Ол жердегі жаңағы үйсіз күйсіз қалған қалған адамдарды алып келеді. Бұл жерге алып келгеннен кейін толықтай медициналық көмек жасайды, тексеріп, сосын астында жуындырып, таза киімдерін беріп, төсек орындарын беріп, бәрін үстіне орталыққа көтереміз, аламыз, қабылдаймыз. Және де бұл кісілердің жаңағы жоғалған төлқұжаттарын, бүкіл құжаттарын бәрін дайындауға көмек жасайды. 50 адамға шақталған бұл орталық өзінің қамқорлығындағы қаңғыбастар үшін 3 мезгіл тамақ пен демалу орындарын қарастырып қойған. Қазіргі таңда бейімдеу мекемесінде қыс мезгілінің түсуіне байланысты 57 адам тиісті көмек алып жатыр. Жалпы жыл басынан бері мобильді топтың көмегімен 29 панасыздар әкелінсе, оның 8-і жазасын енді өтеп шыққандар. Бір айта кетерлігі, бұл орталық кезбелерге тек киім мен тамақ қана емес, жоғалған құжаттарын да қалпына келтіріп береді. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облысында жезқазғандық полицейдің үстіне зәрін шашқан көлік жүргізушісі жазадан босатылады. 2 жылға бас бостандығы шектелген Қайрат Елубаев рақымшылыққа ілігіп, 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл да төлемейтін болады. Бірақ заңды күшіне енбеген сот үкімімен Қайрат Елубаевты шапалақпен ұрып жіберген үшін 5 жылға сотталып, кейін босап шыққан Игібеков келіспейді. Сондықтан экс-полицейдің шешімге қайта шағым түсіруі де мүмкін. Рақымшылық жасалған Қайрат Елубаев билік өкіліне зәрін шашқан үшін 2 жылға шартты түрде сотталған болатын. Сараптама нәтижесі жезқазғандық жүргізушінің қанында алкогольдің барын көрсеткен еді. Әуелі түрмеге қамалған азамат кейін кепілақымен босатылған болатын. 2 жылға бас бостандығынан шектелген Қайрат Елубаевқа Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай рақымшылық жасалды. Сот үкімі әлі заңды күшіне енген жоқ, өйткені шешім ақпанның 8 күні шыққан болатын. Қарағанды облысында келеңсіз ауа райының кесірінен бір күннің өзінде 48 адам құтқарылған. Сондай-ақ облыстық төтенше жағдайлар департаментінің құтқару қызметі жолда қалған жолаушылар автобусына көмектесті. Қаражал Қарағанды бағытындағы жолаушылар автобусы ұйытқыған боран мен көк тайғақтың салдарынан Шет ауданының Қарамұрын ауылының маңында аударылып қалған. Абырой болғанда 20-ға жуық жолаушының бәрі дін аман. Соңғы күндер облыс аймағында қатты аяз бен қарлы боранның кесірінен бірнеше ірі жол апаттары орын алды. Алматы-Екатеринбург тасжолының Теміртау аймағында орын алған ірі жол апаттың кесірінен 50 автокөлік жол кептелісінде қалған. Сұрыптау елді мекенінің маңында болған апатта кептеліс туғызып, 17 адам қауіпсіз аймаққа жеткізілді. Жалпы құтқару жұмыстарына облыс тарапынан 20 техника жұмылдырылған. С начала зимнего периода наиболее сложная обстановка складывается на участках автодорог. 2016-2017 жылғы қыс маусымында төтенше жағдайлар орын алғанмен адам шығыны болған жоқ. Облыстағы көп оқыс оқиғалар Осакаровка мен Қарқаралы тасжолында орын алды. Республикалық маңызы бар Алматы-Екатеринбург тасжолының Астана аймағы қыс түскелі қауіпсіздік мақсатында 12 мәрте жабылған. Жалпы төтенше жағдайлар департаменті кез келген тосын жағдайларға сақадай сай. Қолайсыз ауа райының кесірінен Қарқаралы ауданындағы Кент ауылының маңында бірнеше көлік жолда қалды. Жедел құтқару қызметінің нәтижесінде 6 адам қауіпсіз аймаққа жеткізілді. Сондай-ақ Осакаровка Молодежная бағытындағы тас жолында қалған тағы бір адам құтқарылды. Айта кетейік, облыстық қазгидромет орталығы қала халқынан ауа райына қатысты ақпараттарға назар салып, жақын күндері алыс сапарға шықпауларын сұрайды. 11 февраля без осадков, ветер северо-восточный 9-14 метров в секунду. 11 ақпан күні жел болмайды. Күндіз ауа температурасы 28, түнде 33 градусты көрсетеді. Облысымыздың орталық аймақтарында температура 38 градусқа дейін төмендейді деп күтілуде. 12 мен 15 аралығында күн ашық, бірақ тұманды болады. Оңтүстік шығыстан секундына 9-14 метр жылдамдықпен жел соғады. Синоптиктердің айтуынша ақпан айының 13-нен бастап ауа райы тұрақталады деп күтілуде. Бірақ жел бәсеңдегенімен түнгі мезгілде ауа температурасы 20-25 градусқа дейін төмендесе, облысымыздың оңтүстік батыс аймағында 10-15 градусты көрсетеді. Ауа райы мен төтенше жағдайларға қатысты аймақ басшысы да тиісті мекемелерге жағдайды қатаң бақылауда ұстауды тапсырған болатын. Настоящее время на территории области действует режим повышенной готовности. Облысымызда қыстың қатты болуына байланысты қазір төтенше жағдайға дайын болуымыз керек. Төтенше жағдайлар департаментіне барлық жағдайларды өз бақылауында ұстауды тапсырамын. Қандай жағдай болмасын, жедел шешім қабылдап әрекетке көшіңдер. Биылғы қыс маусымы арқа өңіріне біраз мінезін көрсетіп жатыр. Қыс басталғалы тұрғындардың қауіпсіздігі мақсатында қалааралық жолдар 55 мәрте жабылған болатын. Құтқару қызметте қар құрсауында қалған 89 көлікті шығарған, ал жедел қауіпсіз аймаққа көшірілген адам саны 88, оның 16-сы балалар. Әзірге төтенше жағдайлардың кесірінен тіркелген адам шығыны жоқ. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық аналар кеңесі отырысында өткен жыл атқарылған және биыл жасалынатын жұмыстар талқыланды. Кеңестің жылдық жоспары бекітілді. Сонымен қатар президенттің жолдауындағы заманауи мәселелер және аналар кеңесі мен әскери бөлімдердің тығыз байланыс орнатуы сияқты шаралар қарастырылды. Жиынға өңірдегі аналар кеңестерінің төрағалары, мемлекеттік мекеме қызметкерлері және этномәдени бірлестік өкілдері қатысты.
2016 жылы тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай түрлі мерекелік шаралар өтті. Облыстық аналар кеңесінің қолдауымен Караван қайырымдылық қоры «Өнер бізбен бірге өмір сүреді» атты акция өткізді. Әр ұлт өкілдерінен 150-ден астам бала тәрбиеленетін құлыншақ балалар үйіне көмек көрсетілді. Биылғы жылы осы балалар үйінің 10 түлегі қаламыздағы колледждерге оқуға түсті. Этномәдени орталықтардың және демеушілердің қолдауымен қаламыздағы мүгедек балаларға жәрдем берілді. В городе Жезказгане было проведено выездное заседание. Жезказган қаласында аналар кеңесінің көшпелі жиыны өтті. Онда жазушы Бауыржан Момышұлының келіні Зейнеп Ахметова қатысты. Отырыста жастарды ұлттық салт-дәстүр мен тәрбиелеу шаралары қарастырылды. Күліш Төлеуханова аналар кеңесінің мүшесі, 92-ші мектеп гимназияда ардагер ұстаз, мектеп ішіндегі Рауан патриоттық клубының жетекшісі. Аталмыш мектепте 12 ұлт өкілінің балалары оқиды. Оларды Қазақстанның патриоты болуға үндеп, қазақтың салт-дәстүрі үйретіледі. Клуб балалар және қарттар үйлеріне қайырымдылық көмек көрсетіп, концерттер қояды. Түрлі шараларға белсене қатысады. Бізді алаңдатып тұрған тастанды балалар тағдыры. Соған байланысты жан жылу соларға бағышталсын деген қайырымдылық акциясын өткіземіз. Бала керек пе деген шағын пьеса дайындап отырмыз. Сонымен үлкен аналармен ұлттың ұяты қызда деген бір сыр сұхбат кешін ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Енді үлкен қара шаңырағымыз Қазақстан болса, мұнда тұрған барлық этностар оның ұлықтары. Ұлық бірге болған кезде шаңырақ ешқашанда шайқалмайды. Бұдан басты мақсат осы бірлікті ынтымақты ұстау деп. Аналар кеңесінің отырысында алдағы уақытта балалар және қарттар үйлеріне қайырымдылық акцияларын өткізу және мүмкіндігі шектеулі балаларды қамқорлық алу жұмыстары көзделген. Сонымен қатар патриоттық тәрбиені дамыту жобалары да жоспарға енгізілді. Облыста негізінен кеңестік 23 мүшесі бар. Жиын барысында жылдық жоспар бекітіліп, кеңес мүшелерінің қатары толықты. Жаңабек Наров, Олжас Қабас, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Қарағандыда грек-рим және еркін күрестен республикалық чемпионат жалауын көтерді. Екі күнге жалғасқан жарыста еліміздің әр аймағынан келген бозгілем шеберлері белдескен болатын. Аталмыш додада 100-ден жүйрік шыққан палуандар ұлттық құрама қатарын алынады. Арқа жерінде өткізіліп отырған байрақты бәсекенің ашылу салтанатына облыстық әкімдіктің өкілдері де қатысты. Шарада арнайы сөз алған аймақ басшысының орынбасары Марғұлан Кәрібеков спортшыларға сәттілік тілеп, жарыс күнін ашып берді. Құрметті қала тұрғындары мен чемпионат қонақтары, бүгін Қарағанды қаласында жалауын көтергелі отырған еліміздің ең басты спорт шарасының ашылуымен құттықтаймын. Осындай спорт мерекелері өскелең ұрпақты салауатты өмір салтына тәрбиелейді. Елбасымыз дені сау ұрпақ қана бәсекеге қабілетті бола алатынын жиі айтады. Бүгінгі белдесулеріңіз сәтті өтіп, тек мықтылар жеңіске жетсін. Жетпіс келі салмақ дәрежесінде облысымыздың намысын қорғаған палуандарымыздың бірі Абу Шахман. Спортшының айтуынша спорттық мансабында ел біріншілігінің жүлдегері атанудың маңызы зор. Себебі осы чемпионатта жеңімпаз атанғандар ұлттық құрама сапына ілінеді. Мен осы грек-рим күресімен айналысқаныма 10 жылдай болып қалды. Мен бұл спорт түрін өте қатты жақсы көремін. Осы 10 жыл арасында бірнеше чемпионаттардың жүлдегерімен орын алдым. Әрине, ең үлкен мақсатым ол олимпиада чемпионы болу. Грек-рим және еркін күрес федерациясының өкілдері Қарағандыда өткізіліп отырған бұл чемпионаттан үлкен үміт күтеді. Рио олимпиадасындағы сәтсіздіктен кейін ұлттық құрамға іріктеу талаптары күшейтілген. Федерация басшылары ұлттық құраманы олимпиада қарсаңында жасақтамай, үздік палуандарды жаттықтыруды қазірден бастау керек дейді. Цель является это в первую очередь просмотреть резерв для национальной сборной. Жалпы бұл ішкі чемпионаттың бірінші мақсаты олимпиадалық резерв дайындау, екінші мақсаты аймақтардағы бұқаралық спортты дамыту. Осы жарыс барысында жалпы классикалық күрес түрлерінің жаңа есімдері шығады деп үміттенеміз. Аталмыш жарыста жеңімпаз атанған палуандарымыз халықаралық деңгейде еліміздің намысын қорғайды. Бұл жарыста республикамыздың барлық облысынан жиналған 200-ге жуық спортшы бақ сынады. Осы турнир 8 салмақ дәрежесінде өтті. Чемпионатта үздік деп танылғандарға спорт шебері атағы беріліп, бағалы сыйлықтар табысталды. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін қарағандылықтар үшін ерекше күн. Кеншілер шаһары атанған қаламыздың туған күні. Ғасырға жуық тарихы бар Қарағандының кескін келбеті мен тыныс-тіршілігі бүгін айтарлықтай өзгерген.
сүйікті қаламыздың күніне орай арнамыздың тілшілері Қарағандының тарихына қатысты қызықты деректерді жинақтаған болатын. Қарағанды тұрғындарының басым көпшілігі кеншілер болғандықтан, бүгінде қала халық арасында кеншілер астанасы деп аталады. Әлемге танымал болған қаралтын Қарағандының атын осылайша жаһанға паш етті. Бүгінде қазбаға толы жерінің арқасында шаһарымыз еліміздің экономикалық индустриалды күре тамырына айналды. Ендеше сізбен біздің сүйікті мекенімізге арналған қаламыздың тарихы мен қалыптасуына қатысты бірнеше тарихи деректерді назарларыңызға ұсынамыз. Қарағанды атаудың мағынасы қараған қалың өскен жер, яғни бұл жерде қараған өсімдігі көп болған. Сондай ақ танымал «Где-где в Караганде» атты қанатты сөзімен жазылған монумент қаламыздың ортасында орналасқан. Біреу білсе, біреу білмейді. Ескерткіш үш түрлі скульптурлық композициядан тұрады. Бағдар бағана Астана, Москва, Қарағанды 0 км деген бағыт көрсетіп тұр. Бағдар бағананың жанында Қарағандының символы суыр сүйеніп тұр. Қарағанды 1970-1990 жылдардағы өте қызықты сәулетті ғимараттармен әйгілі. Бүгінгі таңда Қарағандының архитектуралары түрлі бағытта дамығанымен ұлттық нақышты сақтаған. Қаламыздағы ғимараттар негізін Жапон тұтқындарының қалаған, біреу білсе, біреуге беймәлім. Дерек көздеріне сенсек, Карлаг еңбекпен түзету лагерінде 1 миллионға жуық сотталушы жазасын өтеген. Тек Мәскеуге ғана бағынған мекеменің өз әскері, соты, тіпті баспаханасы болған. 1930-1943 жылдар аралығында мұнда 3026 адам атылған. Оның 588-і қазақ. Қарағандыға айдалғандардың арасында саяси тұтқындар, мемлекет мүлігін шашқандар мен кәнігі қылмыскерлер болған. Жазасын өтеуші әйелдер мен еркектерді тегін қара жұмыс күші ретінде пайдаланған. Бүгінде Қарағанды қаласы орналасқан жерді 1856 жылы саудагер Никон Ушаков осы жерге жылқысын бағып жүрген игілік байдан 250 сомға сатып алған. Ол сатып алғаннан кейін алғашқы көмір шахталарын ұйымдастырады. Ондағы еңбек өте ауыр болды. Техниканың әлі дамымаған кезі. Адамдарда жаңағы ағаш тіреулер, адамның күшін пайдалану және жаңағы деректер бойынша енді бір адам өзі күнделікті нормасында жаңағы орындай алмай қалса, оған тамақ та берілмей қалған кездері болған. Қарағанды көмірдің ғана емес, алыптардың ордасы. Атап айтсақ, қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров, V3D фильмі арқылы танымал болған режиссер-сценарист Олег Степченко, Шешенстан Республикасының бірінші президенті Ахмет Қадыров, мюзикл дуэтінің гитарашысы, музыкалық продюсері Болат Сыздықов, былғары қолғап шеберлері, қазақтың туын биікке көтеріп жүрген намысқой ұлдары Геннадий Головкин мен Серік Сәпиев те арқаның тумалары. Кенді шаһар Қарағандының атын әлемге танытып жүрген ұл қыздарының есімдерін көп кетейін айтуға болады. Қарағанды құш ұлын маңдай қалып, күннен күніге барасың әні қайналып. Сарырқа сайран елім, сен менің айна көлім, ақ құдай қанатымды саған кебе жайған едім. Қаламыз күннен күнге шарықтап дамуда. Шаһарымыздың гүлденуіне барлығымыз бірдей ат салысайық. Кеншілердің даңқын арттырған қала күні құтты болсын. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.